Жамбыл облысында мемлекет қаражатына салынған жаңа мектеп жабылуы мүмкін. Өткен ауылдағы жалғыз білім ошағы бала оқытуға рұқсат алмаған. Қазір онда 200 оқушы білім алады. Лицензиясыз жұмыс істеп отырған білім ұясына көрші ауыл мектебінен мұғалімдер келіп сабақ өтуде. Ал білім сапасын бақылау департаменті нысан жаңа стандартқа сай келмейтінін айтады. Бұл олқылықтардың орны толмаса, ауыл мектебі мүлде жабылады. Мән-жайды осы өңірдегі тілшіміз Сәбит Әлдебай жеткізсін. Бірнеше жыл бұрын Қордай ауданындағы Қалғұтты ауылынан 180 балаға арналған жаңа мектеп құрылысы аяқталғанда ауыл халқы балаша қуандық деп еске алады. Алайда сән салтанатымен ашылған білім ошағының тиісті құжаттары болмай шықты. Бұған дейін екі мәрте лицензияға өткізген құжат кері қайтарылған. Тұрғындар жылдар бойы күткен жаңа мектеп жабыла ма деп алаңдаулы. Үкімет бекерге заңсыз түрде не үшін салады? Басқа жерді көрмеді ме сол? О баста соны ойламай ма деймін де балдарды оқытамыз. Сол үшін ашпай жатқан болса біз қарсымыз оған. Соншама ақша қаражат кетті осы. Адамдардың барлығы сол жалып жасап, соның арқасында салғыздық мынаны. Бізге мысалға маған анеха апарған балдарымды не бегідіні. Өйткені үш балам бар мен, үшеуі де кішкентай. Бізге бұл мектеп қажет. Ашылғанын қалаймыз. Біз көрші ауылға барып оқиды балдарымыз. Сабақ кестесі бізге 8-де сондайда қайтады балдарымыз. Біз каналдан қорқамыз. Қазір білім ошағы көрші ауылдағы Жамбыл Жабаев атындағы мектептің бір корпусы ретінде қызмет атқарып келеді. Мектеп ұжымы лицензияға қол жеткізу үшін кемкетікті өз беттерімен түзеуге көшкен. Мәселен, мына директордың кабинеті акт залына айналған. Бастысы тап-тақыр мектеп, тек қабырғасы бар, кәдімгідей баяғы замандағындай парта, тақта. Жоқтың саны 500-дің үстінде. 500 үстінде. Тізбектесең? Ол тізбектесе майда шүдесі көп. 25 домбырасына дейін болу керек мектепте. Жаңа модификация мектепте сондай құжат көп нәрселер керек. Осы жоқтың салдарынан енді лицензия алуға өтесіздер ма? Енді сол жоқтың салдарына біз 2 рет өтініш бердік. 2 рет бізге қайтарды өтінішімізді. Материалдық база жоқ. Ал лицензия беретін мекеме мамандары жаңа нысаннан 500-ге тарта кемшілік анықтаған. Тіпті жобада білім беруге қажетті басты қажеттіліктер ескерілмеген дейді. Жаңа білім беру стандартына сай мұндағы әр кабинетте интерактивті тақта болуы тиіс. Сондай-ақ мұнда шеберхана мен зертханаларда атымен жоқ. Ал құрылыс жобасының әу баста сараптамадан қалай өтіп кеткені белгісіз. Біз қазір құжаттардың бәрін қарап жатырмыз. Құжаттардың барлығы дұрыс деген кезде біз комиссияға саламыз дағы, комиссия өзіміздің комиссиямыз бар. Сол жерден рұқсат алып, мектепке шығып, сол көрсеткен құжаттардың барлығын біз нақты бар ма, жоқ па, соның бәрін тағы өз көзімізбен жеткізіп, соның барлығын көреміз. Бірақ оған біз әлі жеткен жоқпыз. Шығуға әлі біз жеткен жоқпыз. Екі жылдан бері балаларды заңды құжатсыз оқытып отырған мектепті департамент мамандары екі мәрте сотқа берген. Енді жыл соңына дейін білім ошағы рұқсат қағазын алуы тиіс. Ал жаңа мектепке лицензия берілмесе, мектеп құрылысына кеткен 548 миллион теңге бюджет қаражаты желге ұшады. Ал ауыл балаларына көрші ауылға қайта сабылып, сабақ оқуына тура келмек. Сәбит Әлдебай, Денис Храмов, КТК, Жамбыл облысы.